Білім берудегі заман игілігі Петропавлға электрондық күнделік жүйесін құрастырушы серіктестігі өкілдері келді. Мамандар облыс педагогтарының бағдарламамен қалай жұмыс жасап жатқандығын тексерді. Ал семинарға қатысқан ұстаздар болса, жүйені жылдам меңгеру жолын қарастырды. Толығырақ тілшіміз тарқатып айтсын. Қазақстандық күнделік IT компаниясы елімізде 2 жыл бұрын құрылды. Серіктестік мамандары, ұстаздар, оқушылар мен ата-аналарға арналған электронды білім беру жүйесін қалыптастырып, оның жұмысын қадағалайды. Бүгінде мекеменің өзі аттас күнделік жобасы еліміздегі 3800 мектепте қолданылып келеді. Жаңашылдықтың тиімді тұстары әзірден сезіліп жатыр. Мұғалімдер қағаз бастылықтан арылып, жұмыстары әлдеқайда жеңілдепті. Ата-аналарда балаларының сабақ үлгерімін кез келген жерден қадағалауға мүмкіндік алды. Электронных журналов, дневников. Ақпараттық жүйе қолданысқа енгізілгелі бері педагогтардың қолы қағаз толтырудан біраз босады. Ал оқушының ата-анасы баласының сабақ үлгерімі мен бағасын ғаламторға қосылған компьютер мен телефонның көмегімен бақылап отыра алады. Бүгінгі семинарда педагогтармен бағдарламаны қай деңгейде іске асып жатқандығын талқылаймыз. Бүгінде ақпараттық бағдарламаға облыстағы 459 білім беру ошағы қосылған. Заман игілігін Мамлют ауданындағы Искра орталығы мектебінің ұжымы да өз жұмысында қолдануда. Базаға ата-аналар енгізген, оқушылар енгізген, кестесін енгізгенбіз, бағаларды қойып, сол электрондық күнделік программамен қолданамыз. Оқушылардың ата-аналары бағаларын көріп отырады, келгенін көріп отырады. Жалпы ақпараттық жүйені құрастырушы серіктестік өкілдері бұндай семинарларда еліміздің барлық өңірлерінде өткізетін болады. Бақыт Садуақасов, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.